Ұрпақ сүйуге ұмтылғандарға Қазақстандағы жағымды жаңалықты айттық. Алаяқтарға алданып қалмаудың амалдарын көрсеттік. Бірақ белсіздік пен бедеулік тек қазақ елінің қасіреті емес, тұтас әлемге ортақ. Статистикаларды көргенде болашақта адамнан адам тумай қала ма деп қорқасың. Басқа емес, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өзі дабыл қағып отыр. Белсіздік пен бедеулік белең алды. Тығырықтан шығатын жолды нұсқаңдар деп. Ғалымдар қазір күн түн демей еңбек етуде. Оның айғағын көрсетеміз. Сәби сүйу бақытынан айырылған жұптар Еуропа мен Америкада бауырлас Түркия мен іргедегі Ресейде қандай қарекет қылуда? Ол жақта мемлекет нендей жағдай жасайды деген сұрақты біз Бельгиядағы арнайы тілшіміз Нұрсұлу Қасымға жолдадық. Жауабын бірге білейік, көрейік. Дамыған Еуропа елдерінде де бедеулік пен белсіздік белең алып барады. Қазір қарт құрлықта 25 миллион адам, яғни әр бесінші ата-ана бала сүйу бақытына зәру. Экология, генетикалық аурулар, ұрықтану қабілетінің төмендеуі, зиянды әдеттер дүниеге денсау ұрпақтың келуін тежеп тұр дейді мамандар. Репродуктивті жастағы азаматтардың денсаулығындағы кінәратты дәрігерлер зерттеп-зерделеп ем-домын жасап жатыр. Бірақ өмірге табиғи жолмен сәби әкелетіндерден гөрі жасанды ұрықтандыруға жүгінетіндер көп. Бұған бірде бір себеп ата-аналардың жасы. Еуропалықтар 35-40 жаста үйленіп, алғашқы сәбилерін тағы бірнеше жылдан кейін жоспарлайды. Ал 35 жастан кейін табиғи жолмен балалы болу қиындай түседі. Жасанды ұрықтандырудың отаны саналатын Ұлыбританияда ерлі-зайыптыларға 3 процедура тегін жасалады. Одан нәтиже болмаса, ақылы клиникалардың есігі ашық. Германия мен Италияда репродуктивті медицина тек заңды некеде тұрғандар үшін ғана тегін. Француздар мен гректер эконы көбіне Испанияда жасатады. Себебі мұнда жасанды ұрықтандырудың бағасы Еуропаның өзге елдеріне қарағанда әлдеқайда арзан. 8 мың мен 10 мың евро аралығында. Ал Люксембургта 42 жасқа дейінгі әйелдерге эко тегін жасалады. Мен 29 жасымда тұрмысқа шықтым, бірақ бірден балалы бола алмадық. 34 жасымда жолдасым екеуміз жасанды ұрықтандыру жасатып, бірінші талпыныстан ұлды болдық. Инсеминация мен экодан күдер үзген еуропалықтар үшін соңғы үміт суррогаттанады. Дегенмен қарт құрлықтың біраз елінде өзге елдің жатырын жалға алуға рұқсат жоқ. Бельгия, Грекия, Испания мен Финляндияда бұл қызметті пайдалануға болады. Бірақ суррогаттана баланы беруден бас тартса, тапсырыс беруші жер сипап қалады. Заң жоқ өйткені. Сондықтан еуропалықтар бұл мәселе заңдастырылған әрі арзан Азия, Африка мен Украинаға асығады. Онда суррогаттананың қызметі 50 мың доллар. Ал ақшта бұдан 3 есе қымбат. Суррогаттаналық ақштың 46 штатында заңдастырылған. Мұхиттың арғы жағында 6 миллионнан астам әйел бедеулікке шалдыққан. Елдің 18 штатында дертті емдеу шығынын сақтандыру компаниясы өтейді. Ал қалған штаттарда ерлі-зайыптылар өздері төлейді. Жасанды ұрықтандырудың орташа бағасы 19 мың доллар. Әр сәтсіз экодан кейін қайта жасату 6-7 мың доллар. Солтүстік Калифорния репродуктология орталығында 25 жылда 10 мың бала түтікшеде ұрықтандырудан туған. Біздегі технология қатырылған эмбрионның ұзақ сақталатынына кепілдік береді. Қазір бедеулікке шалдыққан көп жұптың таңдайтыны осы жол. Себебі әйел суррогаттана жалдағанша сәбиді 9 ай өзі көтергісі келеді. Сондай қатырылған эмбрионмен бала көтеру мүмкіндігі 50%. Қазір қос жыныстылардың да бұл қызметке сұранысы жоғары. Ресейде 10 миллионға жуық ерлі-зайыпты бедеуліктен зардап шегеді. Олардың дені экодан гөрі суррогаттананың көмегіне көбірек жүгінеді. 1996 жылы заңдастырылған қызметтің бұл түріне ресейліктерден бөлек шетелдіктерден де сұраныс жоғары. Себебі бағасы қолжетімді. Орта есеппен 1 миллион рубль. Қазір елде 200-ге жуық арнайы фирма осы суррогаттана қызметінен нәпақа тауып отыр. Депутаттар мен қоғамдық ұйым өкілдері бұған тыйым салуға жетпейді. Біз суррогаттаналықты медициналық қызмет ретінде қалдыруымыз керек. Себебі соңғы кездері әйелдер бала саудасы үшін ағза мүшелерін саудалау үшін бала туып жүр дегенді көп естейміз. Қазіргі заңнамаға сәйкес бойдағы еркектің суррогаттана қызметіне жүгінуіне тыйым да жоқ, рұқсат та жоқ. Тек ерлі-зайыптыларға, әйел адамға ғана рұқсат. Ресейдегі суррогаттаналардың 20% тымыды елдерінің қыз-келіншектері. Олардың қызметі жергілікті тұрғындарға қарағанда әлдеқайда арзан. Адам құқы жөніндегі кеңестің мәліметінше суррогаттаналардан туған 1000-ға жуық сәби Ресейде қалып қойған. Түркияда белсіздік ауруы жасарып барады. Бұрындары дәрігерлерге бұл дертпен 50-ден асқандар жүгінген болса, бүгінде 35-40 жастағы жігіттерге белсіздік диагнозы қойылуда. Бұған ерлердің тар киім киіп, темекі мен ішімдікке әуестігі себеп дейді мамандар. Ақ халаттылар қанша дабыл қаққанмен ерлер өзінің белсіздігін мойындамайды. Перзент сүйе алмағандарына тек әйелдерді кінәлаудан арылуға жет дейді дәрігерлер. Дерттің өршуіне пандемия да әсер еткен.
Коронавирус ерлердің жыныс безіне әсер етеді. Ковидтің ауыр түрмен науқастанған ерлердің тестостерон шығару қабілеті төмендейді. Сондықтан біз емдеуге келген науқастардан алдымен ковидпен ауырған ауырмағанын сұраймыз. Бірақ бұл коронавируспен ауырған ерлердің барлығы бірдей белсіз болып қалады деген сөз емес. Дамған елдер белсіздікпен, бедеулікпен күресті күшейтіп, жасанды рухтандыру арқылы дүниеге сәби әкелуді толықтай мемлекет тарапынан қаржыландыруға басымдық беріп жатыр. Себебі қарттар көбейіп, жастар азайған Еуропа мемлекеттерінде демографиялық дағдарыстың кесірінен тұтас ұлт жойылу алдында тұр. Салихалы ұрпақ ел тірегі екенін ұғынғандар келесі жылдан бастап репродуктивті медицинадан қаржы мен қолдауды аямақ емес. Нұрсұлу Қасым, Әлия Әшім, Индира Бегайдар, Айдос Әшімұлы, мәселе.